Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Майқұдықта бүтін 4 бірдей үйде әлі жылу жоқ. Лечить детей невозможно. 38,6 температура. Мы от безысходности. Я детей вот так вот накупываю и бегу к бабушке в четвертый дом, чтобы хоть немного согреться. 500-ге жуық халқы бар жылы елді мекеннің сусыз отырғанына 10 жылдай болыпты. Осы жайында сәлден соң мен Талғат Қалиұлы баяндаймын. Қарағанды облыстық сотына жаңа төраға тағайындалды. Майқұдықта бүтін 4 бірдей үйде әлі жылу жоқ. Ол аздай, үйін жылытпақ болған тұрғындар пеш қосамыз деп, үш күннен бері жарықтан қағылып отыр. Төлем барда жылу жоқ деп дабыл қаққан жұртшылық жергілікті атқамнерлерден көмек жоқ деп ашынады. Әкімдіктегілер бұл жайттан хабардар болғанмен мәселе шешімін таппай тұр дейді олар. Гүлназия Мирханқызы баяндайды. Ылғи айдың аяғында, октябрьдің аяғында бірақ береді. Сосын анау сол кезде береді, жылуды полностью айқастап нетеді бізде. Ақшамыз далаға кетті. Дәл осылай ақшам далаға кетті деп шырылдаған 12-ші ақшам ауданында 500-ге тарта тұрғын бар. Олардың үйлерін электр қондырғыларымен жылытып, амалдап отырғандарына да бір ай болған. Халықтың жылдағы мәселесі осы. Пәтер температурасы 10-12 градус қана деп ашынған жұрттың сәбилері күнде ауыратын көрінеді. Лечить детей невозможно. 38,6 температура. Мы от безысходности. Я детей вот так вот накупываю и бегу к бабушке в четвертый дом, чтобы хоть немного согреться. Жертөлелері су басып, құбырлары ысымайтын үйдің бой көтерілгеніне де 60 жылдай болған. Көп жылдық тұрғындар қолаң иіске де шыдап келеді. Енді күздің қара суығында жылусыз қалып, әкімшілікке барызасын айтуда. Жағдайды таяу арада шешеміз деген олар бар ауыртпалықты пәтер иелері кооперативіне жүктеген. Алайда өз ісіне немқұрайлы қарайтын өкілдер жұртшылықтың айғайына пысқырмады да. Ол аздай, тұрғындар үш күннен бері қара түнекте отыр. Светті перегрузка жүріп жатыр бір, екіншіден отопление жоқ, обогреватель сол перенапряжение дейміз, сол пәледі міне үш күн күтіп. Оның договорын тәртіптен апару керек еді, жаңа КСК бастығы. Күн бойы осы арада әлгі мылқау сияқты елден ұялып қарап жүр. Ал өз кезегінде пәтер иелер кооперативінің басшылығы ащы суға тойып, бізге мардымды жауап бергісі келмеді. Ол бар кінәні тұрғындарға артып отыр. Ай сайын әр отбасыдан 600-700 теңгеден жиналған қаражат олардың жалақысы көрінеді. Айтуынша, құбырларды жөндеуге көп қабатты 4 үйдің тұрғындары қалтадан тағы ақша шығару керек екен. Канализация забивается. Су құбырлары қоқысқа толса жертөлеге кетеді. Ондағы су содан, ал жылу жоқтығына өздері кінәлі. Ақшаны уақытылы бермейді. Елдің соңында жүретініміз содан. Қарағанды жылу маусымы басталғанына бір ай өтсе де, оннан аса көпқабатты үйлер әлі жылуға қосылмаған. 12-ші ақшам ауданның суықта отырғанын октябрь аудан әкімшілігі жанындағы қаңыраған дүкеннен көріп отыр. Ал оның қожайыны өзіне шаң жуытпады. Бұл құбырдың маған ешқандай қажеті жоқ. Оны жертөледен өткізу керек. Бірақ бізде 4 подъезде 1 жертөле, іші суға толы. Сондықтан менің кінәм жоқ. Қанша жұртшылық ашуға болықса да жылу әзірге қосылмайтыны осыдан белгілі. Бір-біріне сілтеген өкілдердің кесіріне халық тағы тоңуға мәжбүр. Ең сорақысы билік табалдырығын тоздырғандар тіпті басшылардың берген жауабын теледидар арқылы да көре алмайды. Өйткені оларда әлі жарық қосылмады. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауыз суы жоқ елді мекен. Қала маңында орналасқанына қарамастан Сұрыптау станциясы маңындағы ЖБИ елді мекенінің тұрғындары 10 жыл бойы кір су ішуге мәжбүр. Ласқұдықтан алынған су балаларымызға зиян болып, бар тапқанымыз дәріге кетіп жатыр дейді. Сондай ақ осындағы халықты қоғамдық көліктердің дұрыс жүрмеуі, автобустардың жетіспеуі де тығырыққа тіреп отыр. Талғат Қалидің репортажы. Это колодцы, у всех вот такие колодцы. Вы посмотрите, какая тут вода. Вот эту воду мы пьем, даем нашим детям вот эту воду, серьезно. Кезінде бұл ауылда жывы зауатының қоймалары орналасып, суда тоқта барлығы болған. Қоймалар қызметін тоқтатып тұрғындарының ауыз сусыз отырғанына 10 жылдай болыпты. Кейбір азаматтар ішер суын көрші елді мекендерден тасса, ақшасы барлар өз күштерімен құдықтар қазып алған. Бар сонда адамдар да ішеді, потому что не істеді олар. Басқа не жоқ, амал. Су бізге свет жасады бір жыл бойы. Жазда келді, біздің үйдің мен үй қасымызда мынандай проба алды, су өткіземіз деді. Мен айттым, су қашан болады хотя бы негізі. Октябрь, ноябрь деді. Су жоқ олар, су жоқ, ештеңе жоқ. Мен мысалы қазір үйде баламен отырмын, үйде су жоқ, жолдасым жұмыста, суға барып жаққа бару керек.
Өздеріңіз көріп тұрғандай ауыл тұрғындары осындай лас кір суларды ішіп, балалары мен өздері ауруға ұшырауда. Ауыз су мәселесін көтер бармаған жері баспаған тауы қалмаған ауыл тұрғындарының биліктегілерге өкпесі қарағандай. Қайда барсақ та келер жылы болады. Міндетті түрде су құбырын сіздерге орнатамыз деген уәдемен тойдырып келеді. Су жөнінен былтырғы телевизордан бауыржан Әбдешевқа біз хат жолдадық. Осындай та Қарағандының дәл жанында тұрып, біздің мына тұратын поселогымызда ауыз су деген жоқ. Шетініміз ащы су. Осындай пенсионер адамдар көп мұнда тұратын. Бәріне қиын су әкелу, су тасу деген бізде. Сондықтан да бізге бауыржан Әбдешев жауап хатын жолдады. Биылғы неде қаралмайды сіздерге деген. Келесі жылға қалдырдық деді. Ауыз су мәселесі өз алдына бөлек әңгіме. Қараша халықты мектеп оқушыларын тасын автобустардың жоқтығы да қынжылтады. Сұрыптау елді мекеніне барып оқитын балғындар қоғамдық көлікті 1-2 сағат күтуге мәжбүр. Қысты күні автобустар келмей такси жалдап шығынданамыз дейді көбі. Қысқы уақытта қар басып көшелерде тазаланбайды. Ауылға ешқандай көлік кіріп шыға алмай, халық жағдайын одан әрі қиындатады. Мен өзім осы жақта 7 жыл тұрмыстамын. 7 жыл ешқандай цивилизация жоқ, су жоқ, мектеп жоқ, өзімде 3 балам бар негізі. Былтыр осы заводта жұбайда жол болған жоқ. Екі жұмас бандадым акиматқа, жол жоқ, не нана келе алмадық, не көмір сұралмақ, үйді балалармен тонып отырдық. Сонда звандайым айтады, девушка подождите там, позвоните туда, позвоните сюда, две недели отфутболивали и все. Мәселенің мәнжайын білу мақсатында осы елді мекен қарайтын Октябрь ауданы әкімдігінде және де өңіріміздегі Ақбұлақ бағдарламасын жүзеге асырып отырған облыстық энергетика және коммуналды шаруашылық басқармасына да хабарласқан едік. Алайда бұл екі органнан нақты жауаптар ала алмадық. Шерге су таппай ашынған халық биліктегілер көрсін деген ниетпен өз мүшкіл жағдайларын аялдамаларға да жазуға кірісті. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Облыстық соттың басшылығында кадрлық өзгерістер орын алды. Өңіріміздің соттың бастығын тағайындауға Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының төрағасы Қайрат Мәми арнай келді. Еліміздің бас фемида өкілі аймағымыздың сот жүйесінің тізгінін Мұсабек Әлімбековтің қолына тапсырды. Жиынға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековке бірнеше басқарма басшылары қатысты.
Мұсабек Әлімбеков сот жүйесінде 30 жыл қызмет атқарған жоғары білікті заңгер. Еңбек жолын 1971 жыл кеңшар жұмысшысынан бастаған. 1981-1982 жылдары Жамбыл облыстық сотында стажер. 1982-1987 жылдары Жамбылдың орталық ауданының халық судьясы. 1987-1992 жылдар аралығында Жамбыл облыстық соты төрағасының орынбасары. 1996-1999 жылдары Жамбыл облыстық әділет басқармасының бастығы қызметін атқарды. 1999-2001 жылдары аралығында Оңтүстік Қазақстан облыстық сотының төрағасы болды. 2001-2006 жылдары Алматы қалалық сотының төрағасы. 2006 жылы жоғары соттың азаматтық істер жөніндегі алқасының төрағасы болды. Астанадан ат басын бұрып арнайы сот төрағасын тағайындауға келген Қайрат Мәми Мұсабек Әлімбековтің жұмысына сәттілік тілеп, алда атқарылуға қажет істерге сенім білдірді. Жаңа қызметінде Мұсабек Тұрғынбекұлы өңір соттарының беделін одан әрі нығайтуға және сот төрелігін жүзеге асыру сапасын одан әрі арттыруға өз үлесін қосатынына еш күмәнім жоқ. Сіздердің аттарыңыздан Мұсабек Тұрғынбекұлын жаңа қызметімен құттықтап, оған жұмыста тағы да табыс тілеуге рұқсат етіңіздер. Отставкаға кеткен Ермек Серікбаевтың орнын басқан Мұсабек Әлімбеков өзіне үлкен үміт артқан басшылықтың сенімін барынша ақтауға тырысамын деген жеткізді. Құрметті қонақтар, әріптестер, біздің алдымызда тұрған міндеттер бізге белгілі, бәріміз оны түсінеміз, сондықтан бір кісідей атсалысып жұмыстарымызды атқарамыз деп ойлаймын. Барлықтарыңызға рахмет. Ал өңіріміздің тыныс тіршілігін күнделікті бақылауда ұстап отырған аймағымыздың басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков сот жүйесінің жаңа төрағасын лауазымды орнымен құттықтады. Сонымен қатар облыс әкімі өз сөзінде магистраль өлкенің сыбайлас жемқорлыққа күреспен тәртіпті бірлесе күшейтуге шақырды. Облысымыздың соттың төрағасы ретінде өте тәжірибесі мол, біразын көрген, біразынан өткен Мұсабек Тұрғынбек ұлын әкеліп осында таныстырмақсыз. Мен ойлаймын, облыстасы біз бірге жұмыс істеп, осы облысты, облысқа елімізге әйінбай жұмыс істеп, тек қана жоғары болуға осы облыстың соны атсалысып жұмыс істеміз деп ойдамын. Сонымен аймағымыздың сот жүйесі бұған дейін бірқатар лауазымдық қызметтер атқарып келген Мұсабек Әлімбековтің қолында. Білікті де білгір фемида өкілінің келешекте атқарар істері толағай табыстармен халық игілігіне жарар деген сенімдеміз. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Ұлытау өңіріне барып қайтты. Өңірдің 75 жылдық мерейтойында іссапармен келген аймақ басшысы мұндағы бірнеше маңызы бар нысандарға бас сұқты. Әуелі Нұрмұхамбет Әбдібек Ұлытаудағы қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарламасының іске асу барысын қадағалады. Аталған бағдарлама бойынша бірқатар үйлердің құрылыс жұмыстарымен танысқан аймақ басшысы жалпы 20 тұрғын үйдің тек 5-еуінің ғана құрылысы аяқталғанын анықтады. Құны 246 миллион теңгені құрайтын жобаның аясындағы қалған нысандар ағымдағы жылдың 90 айында бой көтермек дейді мұндағылар. Осыдан кейін Нұрмұхамбет Әбдібек өңірдің орта мектебіне бас сұқты. Білім ошағында жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасының аясында жасалған жөндеу жұмыстарын қарап қайтты. Нысандарды аралап қайтқан облыс әкімі Ұлытау ауданының 75 жылдық мерейтойына арналған концерттік бағдарламаны тамашалады. Кен байтақ дархан даламыздың қай түпкірі болмасын, қасиеті де қастерлі. Дегенмен ұлт үшін Ұлытаудың орны өте ерекше. Себебі бұл өңір еліміздің тұғырлы тірегі, тарихымыздың алтын діңгегі. Сондықтан бүгін қасиетті топыраққа тәу етіп сіздермен жүздесіп тұрғаныма өте қуаныштымын. Мерейтой мерейін көтерген басқа да айшықты шаралар аз болмады. Басты көшенің бойындағы ауыншақты аңшаған киіз үйдің маңында қонақтардан босамады. Салтанатты мерекелік концерт басқан тойға келген қазақ эстрадасының жұлдызы Қыдырәлі Болбанов өз тілектерін жеткізіп жатты. Кедендік одақ Қазақстан Республикасының бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіру үшін үлкен жол ашпақ. Президенттің осы сөзін алға қойған мамандар Қарағандыда да стандарттар күнінен орай семинар ұйымдастырды. Толығырақ тілші бейне материалында. Қазақстан Республикасының бүгінгі таңдағы негізгі бағыттарының бірі бүкіл әлемдік сауда ұйымына кіру. Осыған орай елімізде тауарларды стандарттау жүйесі ерекше қолға алынып жатыр. Сонымен бірге өнімдеріміздің сапасын арттыруда назардан тыс қалған жоқ. Қазақстан Республикасы стандарттау жүйесі бар әлемдегі 162 елдің қатарына кіреді. Бүгін бүкіл әлемде халықаралық стандартизация күні өтіп жатыр. Сондықтан осыны пайдаланып
осы салада істеп жүрген қызметкерлерді осы мейраммен құттықтағым келеді. Әрине, стандартизация ол өте маңызды шара, өткені стандартизация бойынша біз шетелден әкеліп жатқан сапасыз өнімге шек қоямыз. Сондықтан біздің тұтынушыларға бұл өте қажетті және маңызды сала деп есептеледі. Біз қандай да зат алсақ, оның сапасы мен стандарттарына ешқандай мән бермейміз. Бұл екі саланы біріктіріп дамыту үшін біраз адам күш салып, еңбек етулері керек. Ол үшін арнайы тексерістер жүргізетін зертханалар мен сертификаттардың шарттарын анықтайтын орындар қажет. Ал біздің өңірімізде, тіпті елімізде аталмыш зертханалардың жетіспеушілігі сезіліп жатады. Стандарттар күніне арналған семинардың басты тақырыбы да осы зертханалардың жұмыс барысына арналды. Кәсіпорын халықаралық талаптарға сай болу үшін жұмыс атқарады. Қазіргі кезеңде Қазақстандағы кәсіпорындар бірыңғай экономикалық кеңістікке енген. Соған байланысты өнім кеңес одағының техникалық регламенттерін талаптарына сай болу керек. Қазіргі заманда өндірістің дамып, өркендеу үшін стандарттың алатын орны ерекше. Стандарттау кәсіпкерлікті дамытуға, тауарларды шетелдерге шығаруға, ұлттық өнімдердің сапасын арттыруға септігін тигізеді. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббас, Бақтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Абай қаласындағы балаларды туберкулезге қарсы емдеу санаторийі жабылады деген қауесет тарап, көпшілікті алаңдатып келген болатын. Көптің көкейінде жүрген сауалға облыстық денсаулық сақтау басқармасының жетекшісі Ержан Нұрлыбаев нүкте қойды. Жасөспірімдердің жанына шипа еміне дауа беріп отырған орталық өз ісін тоқтатпай, тек басқа нысанға көшірілетін болды. Бүгінде Абай қаласындағы туберкулезге қарсы емдеу санаторийінде 36 адам қызмет атқаруда, олардың қарамағында 39 мектепке дейінгі жастағы балалар бар. Алдағы уақытта барлық ем алушылар Саран қаласындағы санаторийге ауыстырылмақ. Тіпті жұмыскерлердің де жағдайын назардан тыс қалдырмаған денсаулық сақтау басқармасы басшылығы қызметкерлерге басқа жерлерден жұмысты ұсынып қойыпты. Ержан Нұрлыбаев аталмыш санаторийдің шығын келтіргенінен басқа тұстары жоқ дегенді алға тартты. Туберкулезге қарсы күрес бүгінгі күннің басты мәселесі болып отырғаны анық. Алайда жарамсыз не болмаса талапқа сай емес, тіпті орналасу орны қолайсыз жердегі ауруханалар қысқартылуы дұрыс деп ойлаймын. Аймағымызда туберкулезге шыраушылар саны өткен жылмен салыстырғанда 7%-ға төмендеген, ал Абай қаласындағы санаторий бюджетке шығын келтіруде. 2 қарашада жұмысын тоқтатады. Саран қаласындағы санаторий ағымдағы жылы ғана күрделі жөндеуден өткен, заман талабына сай. Үнді елінің өкілдері Қазақстанда. Unity компаниясының мамандары Кенияның ең сапалы өнімдерін барынша насихаттауға Қарағанды қаласына арнай келіпті. Бүгінде елімізде Тембо шайы брендке айналып, халық сұранысына ие тауар. Unity компаниясы өз жұмысын 1991 жылы ұсақ азық түлік сатудан бастапты. Тек 6 жылдан бері кениялық шай шығарумен айналысып, елімізге Долина Нанди жоғары кениялық түйіршіктелген шай арқылы таныс. 159 гектарлық аумағы бар фирма бүгінде жылына 260 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы. Әлемнің 47 елімен серіктес кәсіпкерлер Қазақстанға жиі келетінін айтады. Біз Англия, Йемен, Судан, Россия, Қазақстан, Пакистан және басқа жалпы 47 елмен серіктеспіз. Өнім барлық елде бренд болып саналады. Манбас қаласында бұл шай үлкен аукцион арқылы өтетін көрінеді. Кенияның Тембо және Долина Нанди шайының дәмі тіл үйіріп, шаршағаныңды басады дейді өкілдер. Біздің бас кеңсеміз Дубайда орналасқан. 2008 жылдан бері Қарағанды компаниялармен өзара келісім шартқа отырғанбыз. Осы аралықта Кения тек Қарағанды үшін 4 миллион килограмм тауар тасымалдапты. Ең сапалы деп танылған шайдың елімізде де сұранысы жоғары. 560 мың фермері бар компания енді Тембо Голд шайының алтын екенін дәлелдеуде. Покупка чая мы начали заниматься 2008 года. Мы вышли на внешний рынок, как бы внутреннем рынке уже маржинальность была маленькая. И поиски поставщиков мы вышли на Кению. Кенийский пастышоков, чайная компания «Чай трейдинг», КТДА. Қазақстан үнді шайын ішуде әлемде 5-ші орында тұр. Үндістаннан экспортталатын шайдың 5%-ын Қазақстан тұтынады. Кенияның таңдаулы алқаптарында өсіріліп, қолмен мұқият сұрыпталған. Үнді шайының қош иісі мол, түсі қанық және 100% табиғи дәм. Ол сізді және қонақтарыңызды рақатқа бөлейтіні анық.
Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 номеріне қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше қайын.